Қайырлы таң, басты ақпаратқа арнау жұмысын бастайды. Студияда Марал Байғара. Хабарымызда ауа райына қатысты мәліметтен бастасақ. Бүгін еліміздің 7 өңірінде күн райы күрт бұзылады деп ескерту жасап отыр Қазгидромет. Солтүстікте Ақмола облысын және Ақтөбенің шығысын тұман торлайды. Жылдамдығы секундына 18 метрге дейін жел тұрады. Түркістан облысының таулы аймақтары мен Жетісу өңірінде жаңбыр, қар жауады. Ал Қызылорда, Түркістан, Жамбыл, Алматы облыстарында қар күрт еріп, өзен көлдердегі су деңгейі біршама көтеріледі. Қазақстандық ғалымдар түркі тілдерді тану технологиясын ойлап тапты. Қазір әлемге кеңінен танымал Алекса және Сири сияқты қосымшаларды қолданушылардың саны артып келеді. Осыны ескере отырып, ақылды жүйелер және жасанды интеллект институтының мамандары бірнеше түркі тілді танитын жаңа технология әзірлеген. Толығырақ тілші тарқатады. Жаңа жүйенің ерекшелігі сол, қазақ тілінен бөлек ол тағы 9 тілді таный алады. Атап айтқанда Әзербайжан, башқұрт, қырғыз, өзбек, ұйғыр, саха, татар, түрік және чуваш тілдерін автомат түрде анықтайды. Оны жүзеге асыру үшін өзіңізге қажетті тілде аудио тетігін басу арқылы сөйлеміңізді айту керек. Сонда ол автоматты түрде мәтінге айналады. Қазақстан мен Түркияның достығы сонсыз болсын. Жобаның мақсаты енді түркі тілдерін фонетикалық, лексикалық, морфологиялық ұқсастықтарды қолдана отырып, цифрлық әлемдегі тілдік және сөйлеу ресурстары аз түркі тілдеріне, түркі тілдеріндегі сөзді тану жүйелерінің дамуға үлес қосу. Мысалы, сіз егер виртуалды ассистентке бір нәрсе айтсаңыз, сол виртуалды ассистент соның бәрін жазбаша түрде беруі мүмкін. Жаңа жүйені қалта телефонына тегін жүктеп алуға болады. Ғалымдардың айтуынша, бұл әсіресе түркі тілдес азаматтар арасындағы қарым-қатынасты нығайтуға көмектеседі екен. Яғни өзге тілдегі сөздің дұрыс жазылуын білмегендер аталмыш жүйені қолдана алады. Бұл жүйені Қазақстанның барлық электрондық порталында қолдануға болады. Оны сайт арқылы тегін жүктеп алуға мүмкіндік бар. Қазір біз жасап жатқан жобалардың барлығы еліміздің технологиялық дамуымен қатар осы салада білікті мамандарды дайындауға ықпал етеді. Ғалымдардың сөзінше жүйені жасап шығаруға жарты жыл уақыт кеткен. Олар мұны Азия, Еуропа және Америка құрама штаттарының үлгілерін ескере отырып, жасанды интеллект саласындағы ұлттық әлеуетті дамытуға бағытталғанын айтады. Әлмира Оразбай, Серік Қоңырбаев, Хабар 24. Ақша астанасы Вашингтон және Вирджиния мен Мэриленд штатында тұратын қазақстандықтар үшін ана тілін үйрету курсы ашылды. Қазақ тілі сабағы аптасына бір рет балалар мен ересектерге өтеді. Қазақ-американ қауымдастығы көптен бері жоспарлап жүрген жобасын жаңа жылдан жүзеге асыра бастады. Ақштағы меншікті тілшіміз Нұрбек Бекен баяндасын. Тілді сақтау өте қиын екен. Америка құрама штаттарында бірнеше жылдан бері тұратын Жанар балаларының ағылшын ортаға тез бейімделіп, ана тілін ұмыта бастағанын көріп жүр. Ана бақыты кітабының авторы ұрпағының ана тілін білмей, дүдәмал болып есеюінен қорқады. Бұл мұхиттың ар жағына түрлі себеппен қоныс аударған қазақтардың көбінде бар қорқыныш. Балабақша, мектеп, құрбы-құрдасы ағылшынша, ал ата-анасы орысша сөйлейтін балалар түп тамырынан тез алыстап жатыр. Балада жәймендеп тіл жоғала бастайды. Балада қазіргі таңда мысалы тек қана қазақша түсінетін жағдай қалған, енді шығарайын десе, барлығы мидың ішінде қазақша, орысша, ағылшынша араласып кеткен. Соның барлығын көре жүре осы қатты жүрегіме бататын алып, егер тілді құртып алсақ, ол қасірет кәдімгі. Сол үшін қазақ-американ қауымдастығының ұйымдастыруымен қазақ тілі курс ашылды. Жанар балаларды қызықтыру үшін сабақты үш бағытта беріп жатқанын айтады. Сөйлеу дағды, грамматика және елтану деп өткізеді. Оқу әдістемелік құралды да балалардың деңгейіне қарай өзі құрастырған. Өйткені қазақша үйрететін кітаптардың мазмұны мен тапсырмасы тым қиын деп отыр. Қазақ тілін орыс тілділерге үйретумен ғана шектелген. Қазақ тілін ағылшын тілін немесе өзге де шет тілін білетін адамдарға арналмаған. Ал бұл деген қазір мінекей мынандай болып, қазақ тілін ұмытып бара жатқан балалар тек қана Америкада емес, ол деген әлем бойынша шетелде тұратын қазақы отбасылардың басындағы көбісінің басындағы жағдай деп ойлаймын. Ана тілімізді сақтау өте қиынға түсе бастады. Сол үшін осы қазақ мектебі ашылғанда біз бірте-бірте келе салдық, өте қуандық. Әзірге балалар қазақ шәріптерді дыбыстап, қарапайым сөздерді меңгеріп жатыр. Мұғалім Наурыз мерекесіне қарай бір-бір өлең жаттатуды мақсат етіп отыр. Курс аптасына бір рет өтеді. Біз бүгін үйрендік как бас, оң қол, сол қол, оң аяқ, сол аяқ, құлақ, мұрын,
ауыз, көз. Балалар мен қатар, ақшта 20 жылдан бері тұратын ересектер де ұмытыла бастаған ана тілін үйренуіне болады. Көбі Қазақстандағы туыс туғаннан ұялған болу керек, түсірілім болатын күні сабаққа келмеді. Нұрбек Бекен, Хабар 24, ақш, Вирджиния штаты. Қазақстандықтар Өзбекстанда 30 күнге дейін тіркеусі жүре алады. Бұл ереже бізге келген көршілі азаматтарына да қатысты. Бұрын ол мерзім 5 күн болатын. Егер көршілде жүріп тұру уақыты 30 күннен асып кетсе, уақша тіркеу талап етіледі. Жұмыс уақытына қатысты бұрын соңды болмаған өзгерістер. Грузияда қызметкерлер енді аптасына 48 емес 40 сағат жұмыс істейді. Бұл жаңашылдық жұмыс берушілер тарапынан бірден сынға ұшырады. Әсіресе бизнес саласының өкілдері қызметтік сағаттың қысқаруынан жұмыс шала істелуі мүмкін деп наразы болып отыр. Тақырыпты Тбилисидегі тілші тарқатады. Тамақтану орталықтары құрылыс және сауда саласының қызметкерлері енді заң бойынша аптасына 48 емес 40 сағат еңбек етуге құқылы. Грузия үкіметі тиісті қаулыны 90 айында бекітті. Алайда қызметкерлер қуанғанымен кәсіпкерлер мәз емес. Олардың пікірінше бұл қызмет сапасына кері әсер етеді. Әсіресе жазғы және қысқы курорттар арасында жылына 2 рет болатын маусымдық кезеңде жұмысшылардың сағаты қысқарса, ел туризмі зардап шегуі мүмкін дейді олар. Конечно, они работают больше, они 40 сағаттан артық жұмыс істеуге болмайды. Бұл дұрыс емес. 60-70 жылдары Еуропа елдері бұл тәжірибені іс жүзінде енгізіп көріп, оның қате екеніне көз жеткізген. Сөйтіп тіпті оң шешімін де тауып қойған. Бізде сағаттық төлем режиміндегі жұмысқа көшуге тиіспіз. Бизнес өкілдері үкіметпен кездесу өткізіп, жұмыс уақытына байланысты өз ұсыныстарын айтуға ниетті. Алайда кезінде заңнамадағы бұл өзгерістерді енгізуге қолдау танытқан елдегі кәсіподақ мүшелері өз шешіміне берік. Олардың айтуынша 40 сағаттық еңбек аптасы медицина нормаларына сәйкес және пандемиядан кейінгі жағдайда халыққа қолайлы. Бұл норма медициналық қорытындылармен расталды. 8 сағаттық жұмыс күнінен кейін қызметкерге жүктелген міндеттерді ұтымды атқару үшін демалыс беріліп отыруы тиіс. Біздің елде 2 норма бар. 40 және 48 сағаттық жұмыс аптасы. Кәсіподақтар барлық салада жұмыс аптасы 40 сағаттық болу керек деп санайды. Ал қалған сағаттар үшін ақы төленуі керек. Қазіргі таңда Грузияда 48 сағаттық жұмыс аптасы тек медиа саласының өкілдері, балықшылар, көлік, тазалық және денсаулық сақтау қызметкерлері мен құтқарушылар үшін рұқсат етілген. Кәсіподақ өкілдері жұмыс берушілердің келіспеушілігін олардың қосымша ақы төлеуге құлықсыздығымен байланыстырып отыр. Ал кәсіпкерлер жаңа нормалар жұмыс өнімділігін азайтады дейді. Бизнес сектор бұл саланы билік өкілдерімен қайта талқылауға ниетті, яғни еңбек шартындағы өзгерістер бойынша әлі нақты нүкте қойылған жоқ. Сымбат Ғалымжанқызы, Юлия Тужилкина, Хабар 24, арнайы Грузия, Тбилиси. Дамыған елдер ішінде Ұлыбританияның болашағы бұлыңғыр. Халықаралық валюта қорының болжамы осындай. Жыл соңына дейін елде өндіріс көлемі 0,16%-ке қысқаруы мүмкін. Салықтай тарлықта өскен. Энергия көздерінің де бағасы шарықтап тұр. Инфляцияға байланысты Ұлыбританияда ереуілдер толастар емес. Еуроодақта баламалы қуат көздерін пайдалану қарқын алып келеді. Былтыр электр қуатының шамамен 1/4 бірі жасыл энергия көздерінен өндірілген. Ал көгілдір отыннан алынған қуат көлемі 20%-ды құрапты. Нәтижесінде газға қарағанда баламалы энергияны пайдаланудың үлесі артып, миллиардтаған доллар үнемделген. Эмбар сараптама орталығының есебі бойынша Европа елдері арасында күн мен желден алынатын энергияны ең көп Германия өндірген екен. Содан кейін Швеция, Дания, Венгрия мемлекеттері тұр. Қытай кеме жасаудан көш басында. Әлемде оған жетер ел жоқ екен. Бұл туралы Қытайдың өнеркәсіп және ақпараттық технологиялар министрлігінің өкілдері мәлімдеді. Әлем бойынша салынған кемелердің 47,3%-ы осы елде шығарылған. Былтырдың өзінде газ тасымалдайтын 55 танкер жасауға тапсырыс берілген. Бұл Қытай үшін рекордты көрсеткішке айналды. Хаги-ваги, киси-миси, кили-вили. Балалар арасында болмысы не адамға, не жануарға құсамайтын ойыншықтарға сұран сартқан. Ересектің зәресін шұратын үрейлі ойыншықтарға балақайлар неліктен үйір. Әріптесім Бақыт Топтаева мәселені зерделеп көрген еді. Мені мұнас сирена головы. Өте сұранысқа ем. Мынандай кили-вили. Түрлері өте қорқынышты әрине. Мұндай түрі сосын хаги-ваги қазіргі шулап жатқан өте киси-миси, жаңағы мына радужный друзьяның түрлері хаги-вагидің әр цветінен сұрайды.
сұранысқа е болғаннан кейін амал жоғымыздан алып келеміз. Я сөреде самсап тұрған сүйкімді жұмсақ ойыншықтан көрі ойын баласы кейінгі кезде осындай құбыжықтарға үйір боп барады. Дүкен иесі Таңшолпан Жасыбаева мультфильмнің жағымды кейіпкерлерін көптеп ұсынсақ та қорқынышты ойыншықтарды аттай қалайды дейді. Даже болады, ата-аналар өздері келіп, мынандай ойыншық бар ма, көзінен қан ағып атқан ойыншық бар ма, или мына не дейді, тістері жаман ойыншықтар бар ма деп өздері келіп сұрап, соларды заказ беріп кетеді. Еуразиялық экономикалық одақ елдер балалардың жүйке жүйесіне кері әсерін тигізетін ойыншықтардың сатылымына тыйым салмақ. Жуырда одақ мүшелері регламентті қарастыруға кіріседі. Таңшолпан Жасыбаева бұл бастаманы құптайды, бірақ адам зәресін алатын ойыншыққа тыйым салмас бұрын сол ойыншықты жарнамалайтын ойындарға тоқтау салу керек дейді. Соник Экзе тоже ойыннан алынған ойыншықтар, радужные друзья тоже жаңағы ойындардан барлық негізі ойыншық, осы қорқынышты ойыншықтардың бәрі ойыннан алынған персонаждар. Ең бірінші, мне кажется, ойынды тоқтату керек сияқты, содан кейін барып ойыншықтар уже сатылымға шықпайды уже. Кейіпкерлері қорқынышты ойындарға көбіне YouTube желісіндегі мультфильмдер арқау болады. Астаналық Әсел Қонысбаева 7 жастағы баласының мұндай контентті сағаттап қарағанын айтады. Уақыт өте келе ұлының мінез құлқы өзгере бастаған. Баланың психикасына әсер етті бастаған қалай байқадыңыз? Ең бірінші мінезіне байқадым. Мінезі кішкене қорқақтау бола бастады, ұйқысы жаман бола бастады, түнде шошып оянады. Одан кейін баланың мінезі ол көп нәрсеге агрессиямен жауап беретін болды. Ол бәрі ол оңай ойдан аспаннан түскен жоқ, ол бәрі бір нәрсе себеп болып тұр. Ол әрине ол мультфильмдер себеп болады. Күмәнді контентке тоқтау салу үшін Әсел баласының планшетіне арнайы қосымша жүктеп алған. Қауіпсіздік қосымшасы баланың YouTube-та қандай каналға жазылғанынан хабардар етеді. Әселдің пікірінше үрей тудыратын мультфильмге шектеу қоюдың таптырмас жолы осы. Ал анимациялық фильмдердің режиссер-продюсері Дилшат Рахматуллин ата-ана ең алдымен контенттің көркемдік мағынасына мән берсе дейді. Детям интересны сказки, где... Балаларға жамандық пен жақсылық туралы ертегілер қызық. Бұл драматургияның классикалық үлгісі. Онсыз тіпті ересектерді қызықтыратын контент жасау қиын. Дегенмен жағымсыз кейіпкердің бейнесін салғанның өзінде біз оның түрін тартымды етіп салуға тырысамыз. Әрине, мультфильмдерде жақсылық қашанда жамандықты жеңет. Осылайша балалар жағымды кейіпкерді үлгі тұтып, отансүйгіштікке, ізгілікке тәрбиеленеді. Ал жамандық жақсылықтан басым түссе, онда бұл контент балалардың жүйке жүйесін зақымдайды. Нұрмұхамед, мынау қай ойыншық білесің? Хагивайя, а мама от нее симблесим ба? Примисим ба? Малком, нан блесим ба? Хилевили. А мама вообще, нан гора. Ой, Урма, Урма, Урма. Малком. Сиреный гол. Кем? Мне был мида кем? Был не стида. Сиреный гол. Сиреный головы. Мне корп тургандарм здай. Палар. Осындай қорқынышты біртүрлі ойыншықтардың есімдерін жатқа біледі. Ал осындай мейірімді кейіпкерді өкінішке қарай танымайды. YouTube сияқты тегін платформада көрсетілетін мультфильмнің кейіпкерлерін ойыншаққа айналдырып сату кәнігі маркетологтардың айласы. Бүлдіршіндердің әр кейіпкердің атын атап түсін-түстеуде сондықтан. Отбасылық психологтың айтуынша негізі мұндай ойыншықтар өздігінен қауіп тудырмайды. Дети, они развиваются через преодоление страхов. Балалар үрейді жеңу арқылы дамиды. Белгілі бір кезеңде тіпті мұндай ойыншықтардың көмегі тию мүмкін. Алайда бала бұл ойыншықпен жарты не бір жыл көлемінде ойнауын жалғастырса, онда оған қосымша диагностика жүргізіп, неге олай екенін анықтаған жөн. Бойын үнемі үрей билегені жақсылықтың нышаны емес. Дей тұрғанмен өзіміз қалай өскенімізді еске алайықшы. Бізде балалық шақта осы кезеңдерден өткенбіз. Бала бойындағы ашу ызасын шығару үшін осындай ойыншықтармен ойнау қалыпты жағдай. Бірақ мұндай ойын ұзаққа созылмауы тиіс, дейді психолог. Ал мұнысы үйреншікті жағдайға айналса, онда дабыл қағу керек. Сондықтан психологтар хаги-ваги болсын, басқасы болсын, баланың ойыншықпен қалай ойнайтынын бақылауға кеңес береді. Ақтоптаева, Артур Гершников, Нұрғали Мамырбаев, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, бастақпаратқа арнаға қосылу болсын.